Нурсултан Абишулы 1940 жылы 6 маусымда Алматы облысы Шамалған ауылында дүниеге келген. Ол мектептен кейін Днепродзержинск қаласындағы нөмірі 8-ші училищесін бітіріп, карнавой мамандығын алды. Казметалургстрой тресінде жұмыс істеді. Елбасының өмірімен жұмысына арналған зал облыстық тарихи өлкетану музейінде 2012 жылы ашылды. Қазіргі таңда мұнда 200-ден астам түрлі жәдігер бар. Бұл жердегі фотосуреттер мен бейне жазбалардан елбасының мектеп жылдары, Днепродзержинскідегі техникалық училищедегі оқуы, Теміртау қаласындағы Қарағанды металлургия комбинатындағы еңбек жолының басталуы, қоғамдық саяси қызметі туралы Теміртау қалалық комсомол комитетінің хатшысынан Қазақстан Республикасының президентіне дейінгі өмірі жайлы егжей-тегжей білуге болады. Экспозициядағы маңызды орындардың бірі елбасы отбасына берілген. Суреттермен бейне жазбалар, құнды құжаттармен қоса Нұрсұлтан Назарбаев жазған түрлі кітаптар да баршылық. Зал 6 бөлімнен тұрады. Мұнда тұңғыш президент, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың өмірі мен қызметі әртүрлі кезеңдерде көрсетілген. Барлық жәдігерлер ұзақ уақыт бойы мұражай мамандарымен жиналды. Көшбасшы жолы циклы негізі президенттің балалық шағынан сонымен қатар, еңбек жолымен сонымен қатар Солтүстік Қазақстанда өткізген визиттары, яғни іссапарларына арналған болатын. Сондай-ақ осы Қазақстан Республикасында өзінің жүргізген ішкі және сыртқы саясаттары жайында өткізіліп жатыр. Музейде мемлекетіміздің тәуелсіздік нышанына айналған жаңа елорданың, сұлу астананың, ал енді қазіргі Нұрсұлтан қаласының құрылысы туралы баяндайтын экспонаттар да аз емес. Сонымен қатар залда Нұрсұлтан Назарбаевтың біздің өңірге жұмыс сапарымен келу сәтін көрсеткен түрлі фотосуреттер мен түрлі маңызды құжаттар да баршылық. Онлайн экскурсия қарашаның 23 мен 30 аралығында өтетінін айта кетелік. Тарихи циклмен танысам деушілер музейдің Инстаграм және Фейсбуктегі интернет ресурстарынан тамашалай алады. Оқу ордасының тарихы өткен ғасырдың 20-шы жылдарынан бастау алады. Ол кезде қызыл мұғалімдер деп аталса керек. Кезінде мұнда Мағжан Жұмабаев дәріс оқыған. Кейін Сәбит Мұқановтың ұйымдастыруымен Қазақстандағы ең алғашқы әдеби үйірме осы колледжде ашылған екен. 1993 жылы ұлы ақынның аты берілген осы колледжге 100 жылдық қарсаңында. Мағжанның 100 жылдық қарсаңында осы колледжге Мағжан аты берілген. Енді нәтижені айтатын болсақ, осы 4 жылдың ішінде біздің колледжге жоғары колледж атағы берілді. Біріншіден, екіншіден 2018 жылдан бастап біз бакалавр, қолданбалы бакалавр құзыретілігін маман дайындап жатырмыз. 2018 жылы халықаралық аккредитациядан өттік колледжіміз. Және де биылғы заманауи қажеттілік бойынша қашықтан оқу әдістемелік формасын енгіздік. Бір ғасырлық тарихы бар білім ордасы жан-жақты даму үстінде. Биыл жас маман жобасы аясында 320 миллион теңгеге оқу жабдықтар алынған. Колледжде соңғы үлгідегі мультимедиалық кабинеттер жұмыс істейді. Робототехникамен де айналысуға болады. 3D үлгілеуді де меңгеруге мүмкіндік бар. Кәдімгідей электронды форматта жасалған жаңағыдай қажетті күнделікті не істелініп жатыр, не қойылып жатыр, балалардың үйренуі. Мына жерде жаңағы балабақшаға барған біздің тәрбиешілердің жасаған еңбектері. Бүгін колледж ұжымын облыс әкімі Құмар Ақсақалов 100 жылдық мерейтойымен құттықтай келді. Өңір басшысы білім ордасының еліміздегі үздік оқу орындарының қатарында екенін атап өтті. Биыл Тарихыбай Мағжан Жұбаев атындағы жоғары колледжінің құрылғанына 100 жыл толып отыр. Бір ғасырдың ішінде колледж елімізге танымал іргелі оқу орнына айналды. Сіздерді колледждің мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті ардагерлер, көп жылдар ұстаздық еткен сіздерге алғысымды білдіргем. Тарихи бай колледждің мәртебесі өсе берсін, еліміздің дамуына үлес қосатын жас мамандар көп болсын. Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің 100 жылдық мерейтойына орай президент Қасым Жомарт Тоқаев арнайы құттықтау хатын жолдаған екен. Мемлекет басшысы бұл мерейтой егеменді еліміздің білім саласындағы айтулы оқиға екенін атап өткен. Тарихы мен тоғылымы мол оқу орны ұстаздардың өскелең ұрпақты тәрбиелеуге сіңірген еңбегі орасан зор. Бүгінде колледж ұжымы заман талабына сай білікті әрі бәсекеге қабілетті мамандар дайындау ісіне елеулі үлес қосуда. Осындай мәртебелі миссияны абыроймен атқарып келе жатқандарыңыз үшін өздеріңізге шынайы ризашылығымды білдіремін. Сіздерге мықты денсаулық, бақ береке және толағай табыс тілеймін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Қасым Жомарт Тоқаев.
Ниоли Адаманити Мағжан Жұмабаев атындағы колледжінің түлегі. 2 жыл бұрын қолына диплом алған жас, қазір Әл-Фараби мектеп лицейінде бастауыш сынып мұғалімі болып еңбек етеді. Осы колледжде оқаныма өте қуаныштымын. Осы колледжге мен мұн алғыс білдірем. Мен осы жерден мықты маман деп шықтым деп айталам. Мұғалімдерге каждыйна мұн алғыс айтам. Жалпы бір ғасырдың ішінде бүгінгі Мағжан Жұмабаев атындағы колледждің қабырғасынан 30 мыңнан астам түлек түлеп ұшқан. Ал қазіргі кезде білім ордасында 14 мамандық бойынша 1,5 мың студент білім алып жүр. Болашақ мамандарға 200-ге жуық білікті ұстаз сабақ береді. Білім ғылым тәрбие шаңырағы. Бір ғасырлық тарихың мағыналы ұл қыздары атаңнан өзіңе кеп жұлдыздары жас маманның жағылады. Пандемия қызмет көрсету саласында еңбек етіп жүргендерді тығырыққа тіреді. Бір жұмыс форматын ауыстырып, заман ағымына ілесе, енді бірі әліптің артын бағып отыр. Олардың дені той бизнесінен табыс тауып жүрген мейрамхана иелері. Облыста осындай ресторандарының саны 75. Өңір рестораторлары Құмар Ақсақаловпен байланысқа шығып, қарызға белшеден батқан оларға коммуналдық төлемдерді кешіру жөнінде мәселе көтерді. Ал Владимир Баранов 7 жыл бұрын ауыр халде жатқан науқастар үшін медициналық қызметкерді шақырту қондырғысын жасап шығарған. Опыт я постарался применить в наших больницах города Петропавловска. Өнер табысымды Петропавлдағы ауруханаларда сынап көрдім. Құралды науқастар жатқан палаталарға орнаттық. Ол тиімділігін көрсетті. Облыста енді осындай қондырғы шығаратын кәсіпорын ашқым келеді. Айта кеткен жөн, бүгінде осындай қондырғылардың 1200 данасы облыс ауруханаларында орнатылған. Алдағы жылы тағы 1500-і емдеу мекемелеріне қойылады. Алайда бұл қондырғы жергілікті тауар өндірушінікі емес. Сіздің кәсібіңіз құптарлығыз. Мұндай өндірісті ашу үшін ең алдымен денсаулық сақтау басқармасымен ақылдасып көріңіз. Егер жоба тиімді болса, міндетті түрде осындай кәсіпорын ашамыз. Петр Иваничкин облыс әкіміне Кривозерка мен қаланы жалғайтын 4,5 шақырымдық жолдың 300 метрі жөнделмегені туралы шағымданды. Өңір тұрғынының айтуынша, Қызылжар ауданы басшылығы қалған учаске Петропавл аумағына кіретінін сылтауратып, құрылыс жұмыстарын аяқтамаған. Не себептен биыл жолды жөндегенде аяғына дейін жеткізбеді? Ол енді қашан жөнделеді? Ауыр жүк көліктер жүрген соң жол қайта өз ескі қалпына келеді ғой. Осы мәселені шешуге көмектесіңіз. Петропавл және Қызылжар ауданы әкімдіктері бірлесе жолдың мәселесін шешуге тиіс. Әр әкім өз учаскесін ретке келтірулері қажет. Тиісті қаражатты жоспарлап, барлық жұмысты уақытылы жасауларың шарт. Енді келер жылы жолдың 300 метрін Қызылжар ауданының қарамағына беруді қарастырыңыз. Жұмыс соңына дейін жүргізілуі керек. Сондай-ақ, ауыр жүк көліктердің жүруін тоқтату қажет. Арнайы жол белгілерін қойып, ережені бұзғандарды жауапқа тартыңыз. Сондай-ақ Петропавлдағы жоғары медициналық колледждің директоры да өз мәселесімен облыс әкіміне жүгінді. Білім ордасында оқитын студенттерде жатақхана жоқ. Бұл сұрақты өңір басшысы назарға алып, шешу жолдарын қарастыратынын айтты. Еске сала кетейік, бұған дейін Петропавл 18 реанимобильмен толыққан еді. Араға 2 ай уақыт салып, өңірге тағы осындай 20 автокөлік жеткізіліп отыр. Айта кету қажет, олар келесі апта облыстың түкпір-түкпіріне жіберілетін болады. Оның арқасында жедел жәрдем көлігінің мәселесі түбегейлі шешілетін болады. Қазіргі таңда облыс бойынша 58 жедел жәрдем көлігі бар. Облыс әкімінің айтуынша әлемдік стандарттарға сәйкес 10 мың адамға бір машина керек. Яғни осы талап бойынша өңірге оның 55-і қажет. Көліктің техникалық базасымен танысқан Құмар Ақсақалов заманауи реанимобильдің маңыздылығына тоқталып өтті. Әрине, аудандарда, ауылдарда тұрып жатқан азаматтар, облыс тұрғындары сапалы медициналық қызмет көрсететінін жақсы бір әсері ететіні сөзсіз. Енді мынау карантиннің де жақсы алғашқы нәтижесін де көріп отырмыз. 10 күнде қатты ауырған азаматтардың саны өспей жатыр. Реанимацияда жатқан азаматтардың саны өспей жатыр. Шаһарда осыдан 3 жыл бұрын 6 реанимобиль ғана болыпты. Биыл аудандар аталмыш көлікпен алғаш рет толығып жатыр. Қазір оның саны 38-ге дейін жеткен. Жак маркалы мына көлікті тәжірибелі жүргізуші Саджан Дайыров басқаратын болады. Бұрын ескі машиналармен жүрдік. Қазір мінекей жаңа келген шопырлар жаңа машина алып рақатты көріп жатыр. Мүмкіндік болғанда вызовқа тез жету шақырған жерге. Тез жету мінекей алыстан көрінетін машина. Мигалкалары бәрі жақсы. Евро стандартпен істелген машиналар. И комфорт, іші жылы бәрі. Носилкалары бәрі ыңғайлы. Аяқтары бар.
бұрын күшпен көтеріп жүретінбіз өзіміз. Қазір өзі түсе қояды аяғымен. Сұрт көзге шағын болып көрінгенімен ішінде жедел жәрдемге қажет барлық құрылғылармен жарақтандырылған. Мәселен, заманауи көліктерде өкпені жасанды желдету аппараттары, дефибрилляторлар, электрокардиографтар мен оттегі баллондар бар. Жаңа реанимобильдер бірнеше классқа бөлінген. Солтүстік Қазақстанда жедел жәрдем қызметіне жүрген автокөлік паркі ескірген еді 65%-ға дейін. Бұл автокөліктеріне Б, С, А кластарды бөлінеді, өйткені ішіндегі құралдар медициналық саймандарға байланысты. Жыл басында облыс жедел жәрдем машиналарымен 76%-ға қамтылды. Қазір бұл көрсеткіш 100%-ге дейін жетіп отыр. Сондай Құмар Іргебайлы журналистерге өңірде коронавирус инфекциясына қарсы дәрі-дәрмек қоры жеткілікті екенін жеткізді. Егер алдағы уақытта жұқпалы індетті жұқтырғандардың саны азаятын болса, карантин алынбақ. Биыл Петропавлда өтіп жатқан Самұрық 2020 форумында басты назар волонтерлерге аударылған. Себебі 2020 жыл волонтерлер жылы. Алайда өзге жанға тегін түрде көмек көрсетіп, коронавирус дерті тарала бастағалы бері үй-үйге дәрі-дәрмек азық-түлік тасып жүргендердің қатарында жастармен қатар зейнеткерлеріміз де баршылық. Солардың бірі Сәуле Қасымханқызы. Облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі. Өміріміздің қоғамдық өміріне белсене қатысатын жерлесіміз жылдың басында еріктілер жасағына қосылды. Қазіргі таңда солтүстік Қазақстанда 20 қарттан құралған волонтерлер клубы бар. Работаем по всем направлениям. Біз кез келген бағытта жұмыс істей береміз. Мүмкіндігі шектеулі балаларға, көп балалы отбасыларына, жалғыз басаналарға және де әрине қарттарға көмек көрсетеміз. Биыл біз мектепке жол армандар орындалады сынды көптеген науқандарға қатыстық. Ал карантин кезінде ең алдымен провизорлық стационарларға, емханаларға қол ұшымызды создық. Яғни қолғаптар, маскалар сатып алдық. Волонтерлер көп балалы отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі балаларға көмектесіп, Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің үйіне барады. Немесе іс-түссіз жоғалған адамдарды іздейді. Волонтерлер жылының қорытындысы аясында үздік волонтер 2020 облыстық байқауы өткізілді. Соның ішінде үздік деп танылған 20 жерлесіміз түрлі марапатқа ие болды. Мы награждаем Амину Рамазанову, это волонтер-донор. Амина Рамазанова деген волонтерді марапаттаймыз. Амина қан доноры. Ол бірнеше жыл қатарынан әр екі ай сайын қан орталығына барып қан тапсырады. Осылайша ол көптеген жанның өміріне араша түсті. Жалпы бүгінгі онлайн шарада түрлі салада көптеген адамға көмек көрсеткен 20 азаматқа алғыс хаттар және кішігірім сыйлықтарымыз бар. Жастар қоғамның қозғаушы күші, батыл бастамалар мен экономикаға серпін беретін тың идеялар солардан шығады. Алайда оны дер кезінде байқап қолдау көрсет. Қажет. Осы орайда әр өңірде дәстүрге сай жастар форумы өтіп тұрады. Бүгінгі күні интернетсіз өмірді елестету қиын ақ. Қалада бұл мәселе оңай шешілсе, Шалғайдағы ауыл тұрғындары қиындық көруде. Цифрлы Қазақстан 2020 бағдарламасының аясында өңірде мәселені шешу үшін бірқатар іс-шара қолға алынды. Солардың бірі Қазақтелеком және Транстелеком акционерлік қоғамдастықтарының бірлескен мемлекеттік жеке серіктестік жобасы. Осының арқасында 2162 шақырым желі тартылып, 78 ауылға интернет келді. Жобаны іске асыру шеңберінде Транстелеком акционерлік қоғамы талшықты оптикалық байланыс желілері арқылы 10 ауданның 18 елді мекен интернет желісіне қосты. Бүгінде магистральдің жалпы ұзындығы 917 шақырымды құрап отыр. Халықтың басым көпшілігі қашықтан жұмысқа және оқуға көшкендіктен жылдамдығы жоғары интернет қажеттілігінің күрт өсуі байқалады. Жалпы қазіргі кезде Айыртау, Ақжар, Ғабит Мүсірепов, Есіл, Жамбыл, Қызылжар, Мамлют, Тайынша, Шалақын аудандарының тұрғындары кен жолақты интернетке қол жеткізе алады. Талшықты оптикалық байланыс желілерінің құрылуы арқасында енді жерлестеріміз веб-сайттарды қиналмай бірден аша алады. Оқушыларда сынып болып немесе жеке-жеке әртүрлі құрылғылардан Білімленд, Кейзет сияқты интернет ресурстарды емін-еркін қолдана алады. Таким образом жители смогут получать государственные онлайн услуги. Осылайша, тұрғындар мемлекеттік онлайн қызметтерді ала алады. Қашықтан білім ала отырып, біліктілікті арттыру, қашықтан жұмыс табу, әлеуметтік желілер мен бизнесті жүргізудің прогрессивті құралдарын пайдалана отырып, өз бизнесін жүгерлету мүмкіндігіне ие. Жылдамдығы жоғары интернетке білім беру, денсаулық сақтау мекемелері, ауылдық әкімдіктер, ауыл шаруашылық нысандары мен полиция бекеттері қосылды. Работы по
прокладки волоконно-оптического кабеля до сельских населенных пунктов. Бұл жұмыстарға акционерлік қоғам 21 миллиард 800 миллион теңге көлемінде қаржы бөлді. Екі жылдың ішінде барлық іс-шара тиісті түрде жүзеге асырылды. Қазіргі таңда облыста 78 елді мекенде халық интернетке қол жеткізген. Сонымен қатар 152 мемлекеттік мекеме, 62 білім беру нысаны, 44 емхана, 47 ауылдық әкімдік, 4 ауыл шаруашылық нысаны және 6 полиция бекеті қосылды. Облыстық ішкі саясат басқармасының мәліметінше жұмыстар өз жалғасын тауып жатса, 463 елді мекенді интернетке қосу мүмкіндігі бар. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде 10 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан тіркелген. Бұл азаматтарды қоғам өміріне тез бейімдеуде оңалту қондырғыларының рөлі орасан. Әрине қажетті құрал жабдықты алу үшін арнайы кезекке тұру қажет. Отделом занятости социальных программ акимата города Петропавловск. Мүмкіндігі шектеулі жандар халыққа қызмет көрсету орталығына барып, сурдо, тефло және қоларбаларға тапсырыс береді. Ол үшін жеке куәлігі, мүгедектігін растайтын анықтама мен оңалту бағдарламасы жазылған қағазы болуы шарт. Кейін көмекке мұқтаж адамға 10 күннің ішінде қажетті қондырғыны алуға болатын жайлы хабарлама беріледі. Содан соң бұл құрал жабдық бізде болса, оны тапсырамыз. Болмаған жағдайда күтуге мәжбүр болады. Бүгінде қала бойынша сурдо қондырғысына зәру 306 азаматтың 105-іне аппарат берілді. Және 377-нің 224-іне тефло кезекте тұрған 238 мүгедектің 183-іне қоларба табысталды. Тапсырыс берушілердің қатары артуда. Марина Мошкинаның көзі нашар көреді. Бүгін оған жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің мамандары хабарласып, тапсырыс берген тефло қондырғыларын алып кетуге болатынын айтты. Я получила часы. Бүгін маған зағип жандарға арналған сағат, ұялы телефон және таяқ берді. Қалай қолдану қажеттігінде айтты. Енді өмірім жеңілдей түсетініне сенімдімін. Келер жылдың қаңтар айынан бастап мүмкіндігі шектеулі жандар үшін әлеуметтік көмек көрсету порталы іске қосылады. Оның арқасында мүгедектер өздері қалаған оңалту қондырғыларын таңдай алады. Сондай-ақ бұл құрал жабдықтарды енді айлап күтудің қажеті болмайды. Шілде айынан бастап өңірде ахуалдық орталық негізінде мониторингтік топтар жұмысын бастады. Облыстағы 190 дәріхана тексеріліп, коронавирус инфекциясына қарсы қолданылатын 41 дәрі-дәрмектің бағасы бақылауға алынды. Нәтижесінде медициналық препараттар мен қорғаныш құралдарының құнын себепсіз өсіргендерге 20 әкімшілік хаттама толтырылды. В настоящее время у нас қараша айында дәріханаларда 2 дәрі-дәрмек түріне бағаны көтерудің фактілері анықталды. Фармацевттер азитромицин және ингавириннің құнын 30 теңгеге өсірген. Бұл дәріхана елдермен тиісті түсіндіру жұмыстар жүргізілді. Ауызша ескерту жасалды. Егер олар медициналық препараттарға бағаны тағы көтерсе, әкімшілік хаттама толтырылады. Сондай-ақ қараша айында облыс аумағынан Ресейге дәрі-дәрмекті тиісті рұқсат құжатынсыз шығармақ болған азамат ұсталды. Көрші елдің тұрғыны Уәлиханов ауданындағы бидайық шекара бекетінде анықталды. Пять наименований лекарственных препаратов. Ресейлік азамат шетелге шығаруға рұқсат берілмеген 5 дәрі-дәрмектің түрін омбыға жеткізбек болған. Медициналық препараттар коронавирус инфекциясына қарсы қолданылатын дәрілердің тізіміне кіреді. Енді ол әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Экономикалық тергеу департаменті мамандарының айтуынша, жүргізілген мониторинг барысында медициналық қорғаныш маскілерін заңсыз сатудың 5 фактісі анықталды. Бұл азаматтар да әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазақстанда істен шыққан көліктерді қабылдау бағдарламасы 2016 жылдан бері жүзеге асып келеді. Осы уақыт аралығында тұрғындар 160 мыңға жуық темір тұлпар тапсырған. Оның 55 мыңға жуығы сол үшін сертификат алды. Нәтижесінде 28 мыңнан астамы су жаңа отандық автомобильге қол жеткізді. Әрине, бұл бағдарламаға қатысып паспортын ең алдымен мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып, техниканы көліктер тізімінен шығару қажет. Ол үшін жеке куәлік, техникалық құжат, нақты меншік кезеңі үшін салықтық анықтама, көлік құралын тіркеу туралы куәлік және мемлекеттік тіркеу нөмірі. Техникалық құжаттар болмаған кезде олардың жоғалу себептері жазбаша түрде көрсетіледі. Тіркеуден шығаруға ешқандай шектеулерді болмауы туралы өтініштер орындалғаннан кейін ғана жасалады. Тіркеуден алып тастағаннан кейін сізге анықтама беріледі. Ескі 4 доңғалақтық серігін кәдеге жаратқандар саны облысымызда да жетерлік. Жыл басынан бері өңірде 1000-нан аса темір тұлпар қайта өңдеуге жіберілді. Жеңіл автомобильдердің иелеріне берілетін сома 150 мен 200 мың теңгенің маңайында болса, жүк және автобустардың бағасы 600 мың теңгеге дейін жетеді. Нақ қоғамдық көліктің эксплуатациялық мерзімі де өз мәресіне жетті. Миллиондаған ақшаға сатып алынған көліктің бағасы бүгінгі 400 мың теңге шамасында. Соңғы аялдамасы жаңағыдай әскери институт пен вокзал емес, мына тұрақ болмақ. Әзірге автобус мындай кейіпте, кейін ол мынандай темір терсекке айналатын болады.
Қарашаның екісінен мұнда тозығы жеткен ауыл шаруашылық техникасын қабылдау жұмыстары басталды. Пилоттық бағдарлама қатысушыларына ескі көліктері үшін арнайы сертификаттар беріледі. Екінші қарашадан бастап 10 сельхозтехника қабылдадық. Сельхозтехниканың орнына скидочный сертификат береміз. Оны кісілер жаңа көлік алғанда қолдану болады. Сертификаттың құны 560 мыңнан бастап 2 миллионға дейін. Сертификаттар тек отандық тауар өндірушінің өнімін алуға ғана беріледі. Бұл өз кезегінде қазақстандық көлік құрастырушыларды қолдаудың бір тетігі. Жалпы қарашадан бері ел көлемінде 47 ауыл шаруашылық техникасы тапсырылды. Есіл ауданының екі тұрғыны бөтеннің көлігін айдап әкетуге мұқият дайындалған. Нұрсұлтан Назарбаев көшесіндегі бір үйдің ауласында тұрған Toyota Land Cruiser автокөлігі олардың көзіне түседі. Түн жарымда өздерінің аккумуляторымен көлікті оталдырып, көзге түспей ауладан шығып кетеді. Көлік иесі темір тұлпарының жоғалғанын байқап, 102 арнасына қоңырау шалады. Полиция слушает. Здравствуйте. А машину со двора угнали? Когда? Да вот буквально, наверное, в течение часа, наверное. Около одного часа назад? Да, в течение часа. Часа, да? Марка да. Машина какая у вас? Toyota Land Cruiser 80. Так, Toyota Land Cruiser? Да. Какого, так, какого цвета машина? Темно-зеленый. Темно-зеленого? Да. Бағдар бірден барлық бекеттер мен автопатрульдерге жіберілді. Полицейлер жол талғамайтын көліктің жүріп өткен жолын анықтап, жолдарды ормандар мен дала жолдарын бақылауға алған. Айдап әкеткен джипқа ұқсас көлік Боголюбова ауылына апарар жолда табылды. Жылдамдықты асырып өткен көліктің соңында сұр Audi болған. Audi жүргізушісі ары-бері шығып полицейлерге жақындауға кедергі жасаған. Алайда қаскөйлердің айласы жүзеге аспады. Соңына түсіп қалған полицейлер Есіл ауданы Покровка ауылының 1995 жылы туған тұрғынын Toyota Land Cruiser көлігінде ұстады. Ол бұрын сот Екен. Смотрели пару раз, я по объявлению, потом приехали и угнали. Как открыли? Сзади замок сломали, залезли, аккумулятор поставили, завели, уехали. Как завели машину? Ключом. Как ключ откуда? Был у нас. Дубликат сделали? Нет, точно такой же. Куда направлялись? Іздестіру нәтижесінде полицейлер Новоникольская ауылының маңындағы орманда жасырылған сұр түсті Audi көлігін тапты. Жүргізуші 1986 жылы туған Покровка ауылының тұрғыны. Айдап әкеткен джипқа ұқсас көлікті Боголюбо ауылына апарар жолда байқаған, жылдамдықты асырып өткен көліктің соңына сұр Audi болған. Ары-бері шығып кедергі жасаған Audi жүргізуші полицейлерге көлікке жақындатпайды. Алайда қаскөйлердің алқасы айласы жүзеге аспады. Соңына түсіп қуу нәтижесінде полицейлер Есіл ауданы Покровка ауылының 1995 жылы туған азаматын қолға түсіреді. Қазіргі уақытта екінші күдіктіні қолға түсіру бойынша шаралар қабылданған. 1710 жылы дүниеге келген Құлеке Батыр осы жердің тумасы Шалақын атамыздың әкесі. Мұнымен қоса халыққа Абылай ханның сенімді серіктерінің бірі. Елші әрі мәмлегер ретінде жақсы таныс. Құлеке Тәңірбердіұлы Қытай мен Ресей елдерінің өкілдерімен тығыз байланыста болған. Бірнеше шет тілін жетік меңгерген білімді аса көрнекті жауынгер. Сонымен қатар жерімізді сыртқы жаулардан қорғау үшін Қарасай, Баян батырлармен иық тірестіріп қан майданда талай рет шайқасқан. 33 жыл ханның, Абылай ханның ставкасында болған біздің бабамыз. Қайтыс болғанда мынау қадыр Шадақын ауданы сол Аютас деген мекені болған, сол жерде қайтыс болған. Абылайдың несімен айтуымен баласы Түркістанға апарып мавзолей Ходжа Ясауидің мавзолейін сол жерде жерленеді. 1742 жылы мынау біздің Орынбор қаласында біраз қазақтың батырлары, хандары, билері ант берген. Соның ішінде біздің Құлеке батыр да бар. Даңқты жауынгер батырдың ұрпақтары өнердің зиялы қауымымен бірге бірнеше жылдан бері көшеге немесе білім ордасына Құлеке Тәңірбердіұлының есімі беру мәселесін көтеріп жүр. Жақында облыс әкімі Құмар Іргебайұлынан Сергеев Петропавл қалаларындағы көшелердің біріне мәмлегер дипломаттың аты берілетіні жайлы хабар келді. Қазақ елінің тұтастығын сақтап қалған батыр бабамыз туралы біз көптен бері білсек те, биыл мынау Қазақстан мемлекетінің тәуелсіздігінің 30 жылдығына байланысты барымызды түгендеп, жоғымызды жоқтап жатқан заманда
осы батыр бабамыз туралы біз көптен бері айтып жүрген бір өтінішіміз болатын. Бір көшенің есімін беру туралы осыдан бұрын да көптеген өтініштер түскен болатын. Құмар Іргебайұлына біз осы тағы да бір хат жазып, ол кісінің орынбасары Нығметов Ғани Сақтығанұлынан хабар келді, қуанышты хабар деп айтамыз. Көшемен қатар Құлеке батырдың есімі Шалақын ауданында құрылысы жүріп жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешеніне де берілмек. Дмитрий Калугин химия үйірмесіне биыл 3-ші жыл келіп жүр. Болашақ мамандығын медицина саласымен байланыстырғысы келетін ол, бұл үйірмеде біраз тәжірибе жинамақ. Бозбала биыл Алматы қаласында өткен IT Stars 2020 ғылыми жобасынан бірінші орын алды. Ол бүгін арнайы құрылғыда қайын қалдықтарынан битулин, яғни кристалдық органикалық заттарды алу үшін тәжірибе жүргізуде. Нижний колба добавляем. Мына колбаға 90%-дық этил спиртін құямыз. Ал жоғары жағындағы ыдыстарға қайынның қалдықтарын ұсақтап саламыз. Кейін астынан спиртті қыздырамыз. Спирт конденсацияланып, спирттік битулин ерітіндісі пайда болады. Содан соң спирттін буландырып, битулин аламыз. Химия құпиялары үйірмесіне барлығы 10 оқушы қатысады. Ол аптасына 2 рет өткізіледі. Оқушылар мектепте химия сабағынан алатын білімдерін мұнда тәжірибе жүзінде одан әрі дамытады. Үйірме жетекшісі Алия Хамитхожаева балалармен битулин органикалық заттарын сабындарға және басқа да косметикалық медициналық өнімдерге қосып тәжірибе жасап жүр. Біз балалармен бірге бүгінгі сабағымызда өз қолымызбен сабын жасап жатырмыз. Мысалы, балаларды жуындыратын сабын, оның құрамы таза болады. Және соның құрамына біз мысалы білесіздер, құрамы неше түрлі иісті, неше түрлі пайдалы сабындар, әрине ол қымбат тұрады, е? Ал өз қолымызбен арзан және табиғи сабын қолымызбен жасауды біз қазір балалармен сабақта жасап жатырмыз. Біз патчи жасағымыз келеді. Үйірмеде оқушылар сонымен қатар түрлі жарақаттарды теземдейтін фито жапсырмалар мен күйік шалған жерді жазатын түрлі мазьдар жасауды қолға алды. Бұдан басқа су, ауа және топыраққа түрлі сараптамалар жүргізеді. Петропавл қаласының тұрғыны Борис Самусев 66 жаста. Ол бұған дейін 40 жыл бойы педагогика саласында қажырлы еңбек еткен. Зейнетке шығып, денсаулығы сыр бере бастағаннан соң қария спортпен айналысуға бел буады. Бірақ каратэ үйірмесіне келемін деп мүлдем ойламадым, дейді зейнеткер. Уже третий год на пенсии. Осыдан 3 жыл бұрын зейнетке шықтым. Бұрындары белім ауырып, аяғым сырқырайтын, жүріп тұрудың өзі қиын еді. Каратэ үйірмесіне келгесін денсаулығым жақсарып қалды. Былтыр салмағым 96 келі болатын. Еңбектің арқасында 20 килограммға арықтаппын. Ал Ольга Платоненко ауырып, ем іздегенше ауырмайтын, жол ізде деген қағидатты ұстанады. 65 жастағы әжей Күйкушинкай каратэге 1 жыл бұрын келсе де, жуырда аттестациядан өтіп, көк белбеуді алуға ниетті. Айтуынша, оны бұл спортқа 1 жыл бұрын әріптесі ертіп келіпті. Провели первое занятие, нам очень понравилось. Каратэге келгеніме өкінбеймін. Алғашқы жаттығудан кейін бұл спорт түрі маған қатты ұнай бастады. Бапкерімізге алғыс білдіреміз. Соның арқасында қазір өзімді жақсы сезінемін. Бүгінгі күні Күйкушинкай каратэге 10-нан астам зейнеткер қатысып жүр. Жаттығу аптасына 3 рет жүргізіледі. Олармен тәжірибелі каратэші Людмила Бутенко айналысады. Старшее поколение занимается бесплатно, занимается она с удовольствием. Барлық жаттығулар тегін түрде өтеді. Егде жастағы спортшылармен жұмыс істеу қиындық тудырған жоқ. Олар әр жаттығуды жібермеуге тырысады. Тіпті шәкірттерім жуырда Кёкушинкай каратэден облыстық жарысқа қатысып, ката бөлімі бойынша 1-ші, 2-ші және 3-ші орындардан көрінді. Сондықтан біз спортпен шұғылданғысы келетін 60 жастан асқан жандарды осы спорт түріне шақырамыз. Айта кетейік, 60 жастан асқан қарияларға арналған аталмыш үйірме ел бойынша тек бізде ғана бар.